Ақтөбеде жол азабы бітеді ме? Шаһарымыздың бірнеше аумағында құрылыс жұмыстарын жүргізіп жатқан мердігерлер жұмысты сапалы орындаймыз деп уәде берді. Жол сапасы басты назарда. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мамандары Кеңес Нокин тұрғын үй алабындағы бірнеше көшедегі жол құрылысын тексерді. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар. Ұлттық банк қазақстандықтарға маңызды ақпарат жөнінде мәлімдеме жасады. Банк өкілдері бүгін Халық банк атынан әлеуметтік желілерде жалған аккаунт ашып, қызметтік куәлік жасап алып жүрген алаяқтар туралы ескертті. Мұндай жалған аккаунттар барлық әлеуметтік желіде пайда болған. Алаяқтар әлеуметтік желі арқылы жұрттың сеніміне кіріп, кейіннен оларға телефон арқылы хабарласып, банк клиенттерінің құжаттарын сұрауы мүмкін. Жоқ, балам мен мұқиятпын, балдар предупреждать етеді. Сосын енді өзімізде оқыған адамыз ғой, Аллаға шүкір. Бірақ енді көбейіп кеткен көбейді. Ай, білмеймін, жаңа номерлер мен көбісін алмаймын соларды. Қорқынышты, потому что өзімізге, өзіміздің адамдары белгілі ғой, былай алмаймын екен. Сосын балдарға да сөйдеп айтып отырамын, бұлар телефонда көп отырады. Ондай жағдайлар енді болмасын, халыққа жағдай керек. Шамалы тапқан табыс, балдарға жұмсалсын. Барынша сөйлеспеуге сақтанамыз. Бол, телефон таста жібереміз. Мен таныстарымда болған жоқ, бірақ естіп жатырмын ғой, жаңалықтарда көп. Жауап бермеу керек барынша. Вообщем, ешкімге жауап бермей, ИНД, ЖСН-ді вообще айтпау керек, номер вообщем. Жауап бермеу керек, сол барлығы. Олар қайда жүреді әлеуметтік желіде? Фейсбукта көп па, WhatsApp-та қайда жүреді? Фейсбукта білмедім енді точно. Интернет арқылы ғой көбінесе. По телефону сообщение арқылы сосын көбінесе сообщение жібереді. Я не беру никогда трубку. Мен өз басым бейтаныс нөмірден қоңырау шалғандарға жауап бермеймін, тұтқаны көтермеймін. Олар шетелдердің нөмірлерімен қоңырау шалады. Шетелдерде тұратын менің таныс туысқаным жоқ, алаяқтар екенін бірден білемін. Телефон арқылы ешкімге ешқандай өзім туралы мәлімет беруге болмайды деп ойлаймын. Қаламыздың көше жолдарына қатысты тұрғындар мен жүргізушілерден шағым көп, әйтсе де жолды жөндеу жұмыстары үздіксіз жалғасып жатыр. Алтынсарин көшесіндегі жолда көпшіліктің көңілінен шықпай жүргені рас. Толығырақ келесі бейне материалда. Биыл айнадай тегіс боп төселіп, келер жылы адам көргісіз күйге түсетін жолдар жолаушыны қашытқаны рас. Ал жол жақсы болса, жолаушы мен темір тұлпарға алыс қашықтықтың өзі бұйым болмас еді. Жергілікті билік қолға алып отырған қазіргі міндетте осы. Қаладағы тозығы жеткен жолдарды қалпына келтіру. Қазір шаһарымызда 15 көшеде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Солардың бірі ескі қаладағы Алтынсарин көшесі. Жалпы ұзындығы 1278 метр. Жауапты компания Атырау Инстрой АЭС серіктестігі. Мердігер жолдың сапасы жоғары, әрі ұзаққа шыдас береді деп сендіруде. Қазіргі таңда міне өзіңіз көріп тұрғандай Алтынсарин көшесінде орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Алтынсарин көшесінің ұзындығы 1278 метр. Екі слой асфальт болады. Асты осы айтқан крупно зернистый болады, астыңғы слой, үстіңгі слой шыма болады. Сонымен екі слой асфальт жатады. Общий қалындығы 11 сантиметр болады. Және де бізде осы орташа жөндеумен тағы да бізде параллельно Ташенова көшесі жүргізу жүрбатты, срезка жүріп, оғады да екі слой асфальт түседі. Алтынсарин көшесінің сыйқы адам көргісіз болатын әр метрінде ойық шұңқыр. Көлік жүргізушілерінің бас ауруына айналған бұл учаске алдағы уақытта адам танымайтындай қалыпқа келет деп отыр бердігер. Әйтсе де ақтөбеліктер бұған иланар емес, жөнделген Ақтөбе жолдарының ғұмыры қысқа деген пікірде. Жақсы істейді деп ойлаймын енді. Көптен бері жаз басталғалы осындай болып отыр ғой жол. Жалпы Ақтөбенің жолдарына көңіліңіз тоя ма? Бір өзгеріс болып жатыр деп ойлайсыз ба? Толмайды. Толмайды. Жылдағы не ғой бұл? Жылда салат, бір новый сияқты болып тұрады, бірақ көктем келеді, сонымен бірге ақ береді. Білмеймін, ол болмайды. Таза асфальтты алып тап, қайта салу болмайды. Мен көмейсің, мен. Осыған қалдығым, мына жамайды. Ол неге қаламайды халық?
Бұл жолдың бірінші қабатына ірі түйіршікті асфальт-бетон жамылғысы, ал үстіңгі қабатына қиыршық тасты мастикалық асфальт-бетон жамылғысы төселмек. Жолмен қоса суағарлар мен арықтар қарастырылған, жиек тастарда салынбақ. Құрылыс жұмыстары 10 күн бұрын басталыпты, бөлінген қаражатта жеткілікті. Егер ауа райы қолайлы, жаңбырсыз болса, тамыз айының басында тапсырамыз деп уәде беріп отыр мердігер. Қарлығаш Шаумитова, Жаслан Жубай, Тәулік. Төтеншеліктер қаладағы сауда ойын-сауық орталықтарында қауіпсіз сауда тақырыбында әлеуметтік акция өткізді. Яғни олар ойын-сауық орталығының қызметкерлері орталықта жүрген балалар мен ата-аналарды өрт қауіпсіздігі ережелерімен таныстырып, түсіндірме жұмыстарын жүргізіп арнайы жадынама парақтарын таратты. Мұндағы мақсат өрт қауіпсіздігі кезінде алдын алу жұмыстарын тұрғындарға насихаттау және балалардың білімдерін жетілдіру. Жыл басынан бері Ақтөбе облысының аумағында 281 өрт оқиғасы тіркелді. Оның салдарынан 8 адам қаза тауып, 7 адам түрлі дәрежедегі жарақат алды. Өрттердің басым көпшілігі ол жаңағы тұрғын секторында орын алып жатыр. Сонымен қатар мына соңғы кездерде мына сауда орындарында өрттер көбейіп отыр. Оларда қазіргі таңда 17 өрт оқиғасы тіркелді. Осыған байланысты төтенше жағдайлар министрлігімен 22-26 шілде аралығында қауіпсіз сауда акциясы жүргізілуде. Акцияның басты мақсаты ол мына сауда орталықтарында өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау болып табылады. Қатар іс-шараға еріктілер де қатысып атсалысты. Айта кетейік, мұндай науқан жыл сайын өткізіліп тұрады. Республикалық қауіпсіз жол акциясы аптаның соңына дейін жалғаспақ. Құтқарушылар кәсіпкерлерді өрт қауіпсіздігі ережелерімен таныстырып, түсінік жұмыстарын жүргізеді. Айта кетейік, жыл басынан бері 281 өрт тіркелді. Салдарынан 8 адам қаза тапты. Сауда үйлерінде 17 өрт тіркелді. Облыс аумағында борышкер профилактикалық іс-шарасы өтуде. Рейдтік шара қарызын төлеуден жалтарып жүрген борышкерлерді анықтауды көздейді. Облыста көлік салығын, алимент пен мемлекетке өзге де берешегі барлар жетерлік. Осыған орай өңірлік жеке сот орындаушылар палатасы жергілікті полиция департаментімен бірлесіп борышкер акциясын өткізді. В настоящее время на территории Актюбинской области региональ қазіргі таңда өңілік жеке сот орындаушылар палатасы жергілікті полиция департаментін бірлесіп борышкер акциясы аясында рейдтік жұмыстарды жүргізуде. Рейдтік шара барысында қарызын төлемей жалтарып жүргендер көп екені анықталды. Барлық көлік жүргізушілеріне көлік салығын, айыппұлдарды, берешектерін уақытылы төлеуді ескертеміз. Айта кетейік, облыста 23 мыңнан астам борышкер бар. Олар көлік салығы мен айыппұлдарды өтемей жүрген азаматтар. 10 шілдеден бастап, облыста 10-нан астам борышкердің көлігі айыппұл тұрағына қойылды. Антикор жол саласындағы тәуекелдерді анықтады. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары Кеңес Нокин тұрғын үй алабындағы бірнеше көшедегі жол құрылысын тексерді. Атап айтсақ, Кемеңгер, Ұлан, Аманат көшелеріндегі автожолдарға мониторинг жасады. Құрылыс жұмыстарына жауапты мердігер жұмысты уақытында аяқтамаған. Суббота күні Кенес Нокин ауылында компания теміржол құрылыс деген компания тендерді ұтты. Соған байланысты халықтан шағым түсіп, сол жолдарды тексеруге антикор волонтері қоғамдық кеңестен мониторинг бойынша тексеруге бардық. Тексеру барысында теміржол құрылыс компаниясы 2024 және 25 жылдар аралығында 2 миллиард 100 миллионға тендерді алған. Оның ішінде 16 улица кіреді. Сол 16 көшенің биылғы көшесіне 600 миллион теңге сумма бөлінген. Сон 4 көшені асфальттайтын болады. Үкімет басшысы Олжас Бектенов су тасқыннан зардап шеккен темір және ойыл аудандарының тұрғындар үшін салынып жатқан жаңа үйлер құрылысының қарқынымен танысты. Қаратал ауылында салынып жатқан үйлерді аралап, бұған дейін олардың жоспардан 15-25 күнге кешігуі туралы мәселе көтерілген болатын.
Премьер-министр Олжас Бектенов Ақтөбе облысына іссапармен келді. Облыста су тасқынан зардап шеккен отбасыларға берілетін үйлердің құрылыс жұмыстарымен танысты. Оның ішінде Ойыл және Темір аудандарына ат басын бұрып барып қайтты. Мәселен, Ойыл ауданда су тасқыны кезінде 210 ғимарат зақымданған болатын. Ауыл тұрғындары үшін 60 үй сатып алынды, тұруға жарамсыз деп танылған 132 үй салынып жатыр. Қалған жөндеуге жарайтын 18 нысанға төлемдер жүргізілген болатын. Қазіргі таңда 120 үйдің қабырғасы қаланды, 65 үйдің шатыры жабылды. Сонда отыз үйге ішкі құрылыс монтаждау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Премьер-министр Ойыл ауданында жүріп жатқан жұмыстарға қосымша техника тартуды тапсырды. Үкімет басшысы Темір ауданындағы Құмсай ауылына барды. Ондағы салынып жатқан үйлердің құрылыс жұмыстарымен танысты. Бұл ауылда 46 үйге тасқын судан зақым келген. Су тасқынынан зардап шеккен отбасыларға 18 үй сатып алынды, 7 үй жөндеуден өтті. Қазіргі таңда 21 үйге құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. 19 үйдің төбесі жабылса, 6 үйдің ішіне құрылыс монтаждау жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінгі жағдайға байланысты қазір осы Саркөл ауылдық округіне қарасты Құмсай ауылында бүгінгі таңда 21 үйдің құрылысы жүріп жатыр, тұрғын үйдің. Бұдан бөлек 18 үйді сатып алу бойынша аяқталды. Қазір 18 тұрғынға үй сатып алынып берді. Бұл Шұбарқұдықтан, Кеңгей ауылынан, Саркөл ауылынан және осы Құмсайдан. Сонымен бірге 21 тұрғын үй, үйлері құлаған, жарамсыз болып қалған. Қазір құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Құрылысты бізде округте екі компания жүргізіп жатыр. Біреуі Мұғалжарстрой және Таф компани деген екі компания. Біреуі 11 үй, біреуі 10 үйді салып жатыр. Қазір жалпы 21 үйден бүгінгі таңға тек соңғы 21-ші үйді үй қаланып жатыр. Қалған 20 үй қаланып болды. Қазір төбелері жабылды. Бұдан бөлек премьер-министр Ақтөбе облысына іссапары барысында облыс аумағында орналасқан гидротехникалық құрылыстардың жай-күйімен танысты. Үкімет басшысының тапсырмасымен гидроқұрылыстар бойынша процестерді жеделдету, 2025 жылға қарай су тасқынының қаупін алдын алу тапсырмалары жүктелді. Сонымен қатар өңірде 58 көлік инфрақұрылымын қалыпқа келтіру жоспарланып отыр. Жоспар бойынша 100 су өткізгіш құбырды, 23 көпірді, 47,2 километр жолды салу мен жөндеу жоспарда бар. Айда Қадыржанқызы, Тәулік. Ақтөбеде велосипед ұрлығын кәсіпке айналдырған қала тұрғыны ұсталды. Полиция күдікті 13 бірдей екі аяқты көлікті қолды қылғанын анықтап отыр. Өзінің қарызын өтеу үшін қала тұрғыны велосипед ұрлауды жөн көрген екен. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу кезінде күдікті ретінде 29 жастағы азаматты анықтап полиция бөліміне жеткізді. Сондай-ақ ұсталған адамның бұдан басқа тағы да 12 велосипед ұрлығына қатысы бар екені анықталды. Күдікті бейтаныс адамдарға ұрлаған велосипедтерін өзінікі екенін айтып, оны ломбардтан өзінің телефонын сатып алу үшін сатып жатқанын түсіндірген. Өзінің ломбардқа өткізген қымбат телефонын қайтарып алу үшін күдіктіге қомақты қаражат қажет болған, сондықтан ол бірден 13 велосипед ұрлапты. Жақында қала тұрғынының шағымы бойынша іздестіру жұмысын жүргізген полиция ұрыны қолға түсірді. Қазір күдікті тергеу изоляторына тоғытылды. Тоқаев Мәсімовке рахымшылық беруден бас тартты деп хабарлайды Қазтаг. Мемлекет басшысы мемлекетке опасыздық жасады және билікті басып алмақ болды деген айыппен сотталған ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы басшысы Кәрім Мәсімовке рахымшылық жасаудан бас тарту керек деген пікірмен келісті. Президенті әкімшілігі 27 маусымдағы Мәсімовтің кешірім жасау туралы өтінішін президент жанындағы кешірім жасау мәселелері жөніндегі комиссияда қарағанын еске салды. Кәрім Мәсімов 2022 жылғы қаңтар оқиғасы кезінде ұсталды. Оған қатысты қылмыстық іс өте құпия деп танылды. 2023 жылдың сәуір айының соңында Астана соты Кәрім Мәсімовті мемлекетке опасыздық жасат, билікті күшпен басып алуға әрекеттенді, билікті және лауазымдық өкілеттікті асыра пайдаланды деген айыппен 18 жылға бас бостандығынан айырды. Ол үкімді даулауға тырысты, бірақ апелляциялық сот үкімді өзгеріссіз қалдырды. Ел жаңалықтары алдағы топтамада. Төрт ай бұрын Еңбекші Қазақ ауданында жоғалып кеткен үш жастағы бүлдіршіннің мәйіті табылды. 2024 жылдың 22 шілдесінде Еңбекші Қазақ ауданының полициясы Күш ауылында жоғалып кеткен бүлдіршіннің
денесін анықтады деп хабарлайды Тенгриньюз. Алматы облысы полиция департаментінің басшысы Бауыржан Аленов сот медициналық және генетикалық сараптамалар тағайындалып өткізіліп жатқанын хабарлады. Еске салсақ, 3 жасар Айя София 17 наурызда Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Күш ауылында жоғалып кеткен еді. Оның үйден шығып кеткеніне ешкім байқамай қалған. Баланың анасы оның жоғалғанын сол күні хабарлаған. Қазір күдіктілер қамауда делінген хабарламада. Қарағандыда ферроқорытпа зауытындағы апаттан денесінің 85% күйген жұмысшы қайтыс болды. Қарағандыдағы ферроқорытпа зауытындағы апат кезінде 8 жұмысшының денесін күйік шалып, ауруханаға жеткізілген болатын. 31 жастағы ер адам бүгін қайтыс болды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. 22 шілде кешке Қарағандыдағы ферроқорытпа зауытындағы төтенше оқиғадан соң ауруханаға түскен 8 адамның бірі қайтыс болды. Компанияның баспасөз қызметі 20 шілдеде зауыттағы пештен кенет жалын шығып, 8 жұмысшы зардап шекті деп хабарлаған. Марқұм зауытта пеш бастығы болып істеген 30 жастағы Мұзафар Исмайлов. Зардап шеккен 7 жұмысшы қазір ауруханада емделіп жатыр. Олардың 5-і жансақтау бөлімінде, 2 адам қарқынды терапия бөлімінде жатыр. Мемлекет басшысы Мысыр президентіне құттықтау жеделхатын жолдады. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан Әбдел Фаттах ас-Сиси мен мысырлықтарды осы елдің ұлттық мейрамы революция күнімен құттықтады деп хабарлайды Ақорда. Қазақстан мен Мысыр арасындағы ортақ рухани құндылықтар мен жан-жақты өзара ынтымақтастыққа негізделген дәстүрлі қатынастардың өрісі кеңейгенін зор ризашылықпен атап өтемін. Халықтарымыздың игілігі үшін екі жақты және көп жақты форматтардағы серіктестігіміз болашақта да өзінің жалғасын тауып, қарқынды дамы беретініне кәміл сенемін деп жазылған жеделхатта Қасым Жомарт Тоқаев Әбдел Фаттах ас-Сисидің жауапты қызметіне толағай табыс, ал бауырлас Мысыр халқына құт береке тіледі. Іздеуде жүрген 100-ге жуық қылмыскер ұсталды. Хабар ошарсыз кеткен 115 адамның орналасқан жері анықталды деп хабарлайды полиция кезет. 18 күннің ішінде Қазақстан аумағында 97 қылмыскер ұсталған. Айта кету керек, қылмыскерлерді іздестіру тек Қазақстан аумағында ғана емес, сонымен қатар халықаралық келісімдер негізінде шет елдерде де жүзеге асырылып, онда іздестіру топтары жіберіледі. Мәскеу облысының Химики қаласында ресейлік әріптестермен бірлесіп жедел іздестіру шараларын өткізу кезінде қазақстандық азаматтар құрықталды. Олар өткен жылдың қаңтар айында Шымкентте жергілікті тұрғындарды ұрып соққан. Жәбірленушілердің бірі алған жарақаттарынан көз жұмған. Қылмыстық іс бойынша барлық күдікті ұсталды дейді ведомство. Сондай-ақ Санкт-Петербург қаласында 36 жастағы ер адам ұсталды. Олар 2019 жылы семейлік тұрғынды алдап, құны 50 миллион теңге болатын бульдозерді иемденген. Қазақстан мен Ресейдің құзырлы органдары ұсталғандарды экстрадициялау туралы мәселені қарастырып жатыр. Дәл қазір жарнамалық ақпаратқа кезек береміз, одан кейін көретіндеріңіз. Бүгін Ақтөбе ферроқорытпа зауытының 6 жұмысшысы Қазақстан Республикасы президентінің арнайы марапатына ие болды. Зауыт жұмысшыларын марапаттау шарасы өткен металлургтер күніне орай ұйымдастырылып отыр. Өңірімізде Ақтөбе камп 2 лагері жұмыс істеп тұр. Мұнда жоғары сынып оқушылары мен колледж студенттері тегін демалуда. Авиасейлс кейзе. Арзан әуе билеттерін іздеу жүйесі. Таңғы асқа, түскі және кешкі асқа Көктөбеге келіңіз. Көктөбе халал санатындағы барлық тағамдары бар асқана кафесі. Шығыс, европалық үй тағамдары. Кез келген сомаға не ұнайтынын таңдаңыз. Біз бірінші, екінші және салат алсаңыз, сыйлық ретінде салқын сусын немесе шай қоса ұсынамыз. Көрікпен жүргендер үшін ыңғайлы автотұрақ бар. Көктөбе жайлы, дәмді және арзан. Біз сіздерді таңғы 9-дан кешкі 10-ға дейін күтеміз. Уалихан көшесі 35, Ретро парк немесе Локомотив кинотеатры арқылы кіруге болады. Авиасейлс кейзет. Арзан әуе билеттерін іздеу жүйесі.
таза ауаны, сапалы суды ішу үшін әркім тәртіпті өзінен бастау керек. Елді тазалыққа біріктіруде үлкен жақсы ойластырылған дүние табиғат аясын тазарғаны көңілімізді көтеріп отыр. Дала тазалығы, сана тазалығы. Жалпы қаламыздың үлкен гүлденіп өсуіне, жасыл қалаға айналуына әбден мүмкіндігі бар. Экологиялық тазалыққа бірге атсалысайық. Қаладағы өзекті мәселелер, саясат, білім, ғылым, спорт пен коммуналдық шаруашылық салаларына қатысты маңызды мәселелерді талқылау. Сарапшылар, білікті де тәжірибелі мамандармен сұхбат. Сөзіңіз аузыңызда бағдарламасын күн сайын 14:10 және 20:40 көріңіздер. Біздің облыс табиғи ресурстармен ғана емес, талантты адамдармен, жоғары санатты кәсіпқойлармен, нағыз еңбеккерлермен де танымал. Ақтөбеде үздік металлургтер марапатталды. Аймақ басшысы сала мамандарына күнделікті ерен еңбек үшін алғысын білдірді. 6 металлург еңбек даңқы, құрмет ордені және ерен еңбек үшін медалін тақты. Келесі сюжетімізде толығырақ. Бүгін Ақтөбе ферроқорытпа зауытының 6 жұмысшысы Қазақстан Республикасы президентінің арнайы марапатына ие болды. Зауыт жұмысшыларын марапаттау шарасы өткен металлургтер күніне орай ұйымдастырылып отыр. Ақтөбе ферроқорытпа зауытының ауысым шебері наградталады. Рустам Тасмұханов зауытқа 36 жыл бұрын әскерден келе сала орналасқан, қазір балқыту цехында шебер болып жұмыс істейді. Отбасылы 3 баланың әкесі саналы. Ғұмырын металл өндіру саласына арнаған ол өз мамандығының қыр-сырымен бөлісті. Аса ұқыптылық пен жауапкершілікті талап ететін жұмыста қатеге орын жоқ. 1988 жылдан әскерден келгене осы зауытқа кірдім. Осы зауытта осы 36 жыл істеп жатырмын. Сол плавильщик болып істедім. Плавильщиктен кейін содан кейін қазір мен мастерлікті істеп жатырмын. Бірінші плав цехта. Жұмыс барысы қиын болған жоқ па? Қиын болды. Жұмысымыз оңай емес, жұмыс ауыр, қиын емес. Оған да адам үйренеді. Оны үйреніп, нетіп, уже 36 жыл істеп жатырмын, уже үйрендім. Еңбек жолында көптеген шәкірттерім болды. Қазір ұстаздан шәкірт озар демекші, зауытта басқарушы орындарда жүрген шәкірттерім жетерлік, дейді шебер. Ученіктерім өте көп. Мен ученіктерім деген уже қазір мен істегендер уже екі адам начальник цеха болып істеватыр, зам начальник болып істеватыр, ер жерде жүріп жатыр. Мына басқа нелерде мен уже шыққан ученіктер деген уже біраз адамдар зауыттың ішінде көз мына этер болып істеватыр. Ондайлар көп менде ученіктерім, менен шыққан үйреткендерім. Бүгін зауыттың 6 қызметкерінің еңбегі еленіп, мемлекет басшысының наградаларымен салтанатты түрде марапатталды. Облыс әкімі бір қызметкерге еңбек даңқы орденін, тағы 2 адамға құрмет ордендерін берсе, тағы бір жұмысшы ерен еңбегі үшін төсбелгісін тақты. Қарлаш Шолмитова, Жаслан Жубай, Тәулік. Жасөспірімдер арасында құқық бұзушылық қайткенде азаят, кәмелетке толмағандар арасында қылмысты болдырмау және олардың арасындағы қылмыстың өсуіне тосқауыл қою баршаның міндеті, ал мұның төте жолы оқушылардың мектептен тыс уақытта қосымша біліммен және үйірмемен қамтылуын жүйелі ұйымдастыру. Осы орайда Ақтөбе камп 2 лагері жұмыс істеп жатыр. Мұнда жоғары сынып оқушылары мен колледж студенттері демалуда. Қазір уақытта Ақтөбе облыстық жастар саясат мәселелер басқармасының ұйымдастыруымен және облыстық білім басқармасы, облыстық полиция департаментімен бірлесе отырып, Мөртөк ауданында Ақтөбе камп 2024 іс-шарасы жазғы демалыс лагері, жасөспірімдерге арналған жазғы демалыс лагері іске асуда. 5 күндік лагерь, бұл жобаның бірегейлігі жасөспірімдерге арналған жазғы демалыс лагерінде негізгі тақырып жастар және жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтың алдын алу мәселесі.
Ақтөбе камп 2 лагері Мәртөк ауданында орналасқан. Жастарға спорттық, оқу ағарту, өнер мен мәдениетке бағытталған бағдарламалар әзірленген. Тимбилдингтер мен көңілді эстафеталар ұйымдастырылуда. Мұнда педагогтар мен психологтар да бар. Лагерь 5 күндік. Мұнда Ақтөбе, Мәртөк, Храмтау, Алға, Мұғалжар мен Қобда аудандарынан келген жасөспірімдер демалып жатыр. Сіздің жеке бизнесіңіз бар ма? Тексерулер мазалады ма? Сіз өз құқықтарыңызды білесіз бе? Тексеру туралы актімен таныстырмай сізді тексере алмайды. Актіде прокурормен бекітілген тіркеу нөмірі болу қажет. Тексерудің тіркелген немесе тіркелмеген қамқор.gov.kz порталында тексеруге болады. Кәсіпкерлерден көптеген сұрақтар туындауда. Осыған орай біз кәсіпкерлер үшін жауаптарды жеңілдету мақсатында WhatsApp желісінде прокурорлардың қатысуымен чат тобын құрдық. Тексерулерді тіркеу сұрақтары бойынша чатта жауап алу үшін көрсетілген QR-кодты сканерлеңіз, немесе көрсетілген нөмірге хабарласыңыз. Тексерушілерді тексеруге болады. Заң бәріне бірдей. Сыртта жаз, ал бізде минус 70. Диван Диваныч салонында. Үлкен сатылымда жиһаз 70%-ға дейін жеңілдікпен. Қонақ бөлмелері, жатын бөлмелері, жұмсақ жиһаздар, үстелдер мен орындықтар. Ресей мен Белоруссияның жетекші зауыттарының кеңсе жиһаздары. Және 70%-ға дейін жеңілдікпен. Тек жазда Диван Диваныч салонында. Сапалы тауарды пайдамен сатып алуға асығыңыз. Біз сізді сағат 9-дан 18:00-ге дейін үзілісі және демалыс күндерінсіз күтеміз. Енді біздің жаңа мекен-жайымыз Кеңес Нокен даңғылы 14А. Бейберекет тірлікке бей-жай қарамай, айналаны таза ұстау, қоршаған ортаны аялау, экологиялық мәдениет қалыптастыру, сананы өзгертуден басталады. Мәдениетті қалыптастыру деген дүниені өзгеден іздеп келудің керек жоқ. Ол өзіміздің қанымызда бар. Бұл қоғамды гүлдендірудің де алғы шарты. Таза Қазақстанымыз біз үшін керек. Таза Қазақстан. Өзіңнен баста. Басқаларға үлгі бол. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келе ме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220 250 222 300.